Жаханча Досмухамедов атындағы педагогикалық колледжінде ағымдағы жылдың 20 қараша күні жалпы білім беретін мектеп оқушылары арасында отбасы береке бастауы атты облыстық суретшілер байқауы өтті. Батыс Қазақстан облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы, Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасының қолдауымен серпін жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткізілді. Байқау жұмыстарында оқушылар көзқарасындағы бақытты отбасының бейнесі, жанұядағы сыйластық, адамгершілік, инабаттылық, ынтымақ пен бірлік, татулық пен ұйымшылдық, отбасы бірлігі атты тақырыпта суреттер ұсынылды. Болашақтағы отбасын шарықтар шақылмауы бағытында жақсы ұйымдастырылған. Мысалы, қазір отбасы береке бастауы атты сырттай сурет байқауы ұйымдастырылды. Яғни онда оқушылар, мектеп оқушылары мен шығармашылық ұйымы арасындағы қосымша білім беру оқушылары қатысты, көп суреттер қатысты. Яғни бұл ұйымдастыруда сырттай сурет байқауында, яғни жас отбасылардың болашаққа көзқарасы, яғни болашақтағы тәлім тәрбиесі отбасының сондай көп бейнеленді суреттерде. Яғни отбасы бірлік имандылықта деген тақырыпта Имашев Нұржан деген Қаратүйе ауданы Мұхит орта жалпы білім беретін мектебінің 8-ші А-сыныбы оқушысы қатысты, бас жүлде ие болды. Осындай іс шаралар көптеп ұйымдастырыла берсе оқушыларды жақсы тартуға ұйымдастырылса деген. Жалпы бұл отбасы береке бастауы деген мектеп оқушылары арасындағы жас суретшілер байқауы әлеуметтік тапсырыс негізінде Батыс Қазақстан облысы жастар саясаты мәселелерінің қолдауымен серпін жастар қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өтіліп жатыр. Жалпы бұл байқауға мектептер, аудандық, ауылдағы мектептерден, қаладағы мектептерден 63 өтініш түсіп, осы кезге дейін оқушылар жаңа жасаған.